Бұдан былай ел азаматтары қаражаттарын қандайды бір ұйымға құймас бұрын компанияның қаржылық пирамидаға қатысы бар жоғын тексер алады. Қаржы мониторинг агенттігі халықтың қаражатын қанаумен айналысып келген компаниялардың тізімін жариялады. Агенттігі ұсынған қара тізімдегі ұйымдар қаржы пирамидасы ретінде күдікке іліккендер мен сот үкімі шыққан компаниялар. Қаржы мониторинг агенттігі жыл басынан бері 22 қаржы пирамидасын анықтапты. Кибербақылау жүйесінде 4000-ға жуық сайт пен аккаунт бұғатталған. Жауапты ведомствоның өкілдері тұрғындарға қырағы болуда, сондай-ақ күмәнді ұйымдарға ақша салмауын өтініп отыр. Ал жақындарыңыз қаржы пирамидасынан зардап шеккен жағдайда қол орталыққа хабарласуды сұрайды. Алдын алу жұмыстары аясында әлеуметтік желі қолданушыларына ескертулер жіберу нәтижесінде бүгінде 52 мың желі пайдаланушысы қаржылық пирамида белгілері бар контентке жазылудан бас тартты. Еске салайық, қаражатты инвестициялау кезінде азаматтар белгілі бір компанияда қаржылық пирамида белгілерінің бар жоғын тексеру үшін қаржылық мониторинг агенттігінің Telegram ботын пайдалана алады. Жыл басынан бері қызметке 3511 өтініш түскен.